әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Төрткүл дүниені төрінде тоғыстырған, ел тарихында болмаған Экспо 2017 халықаралық көрмесі 115 мемлекет пен 18 халықаралық ұйымның экономика, ғылым, техника, мәдениет, өнер және өзге де қоғамдық салаларындағы жетістіктерін Астана төрінде паш етті. Аллаға шүкір, айтулы шараға шаң жұқтырмай абыроймен атқардық. Мұны көрменің жабылу салтанатына жиылған шетелдіктер мен халықтың ықыласынан аңғардық. Келелі кеште көрменің биік деңгейде өтуіне бір адамдай атсалысқан белсенді еріктілерді марапаттау ісі де ұмыт қалған жоқ. Оларға Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов пен білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев сертификаттар мен естелік сыйлықтар табыс етті. Өз сөзінде ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев Экспо 2017 еріктілерінің өз міндеттерін жоғары деңгейде орындағанын атап өтті. Экспо құрылысына атсалысқан архитекторлар, инженерлер, құрылысшылар, менеджерлер, демеушілер, серіктестер, әсіресе волонтерлар, жас волонтерлар, волонтерлар. Баршаңызда қазақ жеріндегі айтулы шараға белсене қатысқандарыңыз үшін шын жүрегімнен алғыс айтамын. Жалпы әлемдік экспо көрмелерінің тәжірибесінде ерікті топтардың сол елде өтетін шараға қаншалықты үлес қосатындығы туралы мәселе шет ойылмай тұрған көлемді тақырып деуге болады. Өйткені қаншама шетелдік меймандар біреуі білсе біреуі білмейтін бейтаныс елге келіп табан тірейді. Жалпы шыны керек біздің елімізде, мемлекетімізде тарихи оқиға болды. Ол экспо көрмесі халықаралық көрме, халықаралық қана емес, дүниежүзілік деп айтуға болатын шығар. Соның осындай дүниежүзілік деңгейінде өтіп жатқан шаралар әрине үлкен ұйымдастыру комитетінің жұмысын қамтиды. Соның ішінде волонтерлардың жұмысы бар. Астанада осындай үлкен дүниежүзілік шара өткенде волонтерлардың орны бөлек. Неге десеңіздер, әрбір қонақты шетелден келген тек қана ресми делегация ғана емес, әрбір жай жүрген турист келеді. Ол тек қана шетелден ғана емес, біздің облыстарымыздан, басқа облыстардан келіп Астананы білмейтін балаларға қарсы алып оларса апарай болсын, әуежай болсын. Осы біздің қаламыздың бүкіл қазақты жерлерін айтып, түсіндіріп, жүретін маршруттарын белгілеп айтып тұрды. Ол да бір үлкен көмек деп есептеуге болады. Экспо көрмесіне қатысуға өтініш білдіргендердің қатары аз болған жоқ. Сол үшін ең алдымен еріктілер қызметінің негізгі бағыттары, еріктілерді ынталандыру жүйесі, ұйымдастыру мәселелерінің спецификасы зерделенді. Жұмыстың бірінші кезеңінде еріктілерді шет тілдерін білетін студенттерден жасақтау шаралары жүргізілді. Олардың қатарында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, Қазақ гуманитарлық заң университеті, Қазақ тұрып лицейі және нөмірі 22-ші мектеп гимназиясының оқушылары мен қала тұрғындары бар. Еріктілердің жалпы саны 6000-нан асты. Әр еріктімен жазбаша азаматтық құқықтық келісім шарт жасалды. Еріктілер штабына, Астана қаласының Экспо 2017 халықаралық көрмесі еріктілер штабына бізде еріктілерді әрине бірінші кезекте тіл білуіне байланысты және де адамдармен қарым-қатынас және де осы екі критерийге баса назар аударып таңдаған болатынбыз. Еріктілердің әрқайсысы жұмысқа кіріспес бұрын НИКА коммуникативті дамыту орталығының сертификатталған жаттықтырушылары мен дәріс оқушыларының толық оқуынан өтті. Оларға шетелдік қонақтармен сөйлесудің әдістері үйретілді. Еріктілер қозғалысының қыр-сыры таныстырылып, Астана қаласы мен Экспо тарихы жайлы, сонымен қатар елорданың көрікті жерлері туралы ақпарат берілді. Дүние жүзін дүр сілкіндірген халықаралық Экспо 2017 көрмесінің аяқталғаны барлық халыққа мәлім. Елімізде осы халықаралық көрме өте жоғары деңгейде өтті. Осы көрменің жақсы өтуіне әрине біздің Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің көптеген студенттері атсалысты. Соның ішінде филология факультетінің ағылшын, неміс, француз, қытай тілін білетін көптеген студенттеріміз волонтерлік қызметін атқарды. Біз енді экспоның алдында шыны керек қыстан бастап семинар тренинг өткізіп, оқыту өткізіп, волонтер қалай жұмыс жасау керек, қай елдің мемлекеттің өкілдермен қалай сөйлесу керек, ағылшын тілі болсын, қытай тілі болсын, араб тілі болсын, түрік тілі болсын,
біздің волонтерларымыз кем дегенде үш тілде еркін сөйлейді. Сол біздің енді өте қуантатын нәрсе, неге десеңіздер, бір 70-80% осы біздің елордамыздың Астана қаласының 14 жоғары оқу орындарының студенттері болды. Бірақ оған қарамастан бізге басқа қалалардан да волонтерлар атсалысып, ат терлетіп келіп жұмыс жасаймыз. Өзіміздің мемлекетімізде осында елорда үлкен шара өткізіп жатыр деп, осы тарихи сәтке өз үлесімізді қосамыз деп мақсатпен келіп отыр. Біз енді есігіміз ашық, оларды семинардан өткізіп, сәл тестированиесі болды, ағылшын қалай, қазақ тілі қалай, орыс тілі қалай деп. Бірақ басқа елдердің тілдерін білетін азаматшыларды біз қуана-қуана күттік. Экспо 2017 көрмесінде 6000-нан астам ерікті жұмыс істесе, 4500-ы көрме аумағында. 1500-ы әуежай, теміржол вокзалы, жедел мамандандырылған қызметтер, мәдени нысандар, қонақ үйлер сынды қаланың маңызды нысандарында қызмет етті. Еріктілік қызмет көрмені табысты өткізудің маңызды факторына айналды. Біздің еріктілер 3 ай бойы 90 объектіден, 90 нысанда өз ерікті жұмысын атқарды. Мысалы, түрлі объекттер болды, аэропорт, және де вокзал, қонақ үйлер, экспоның өзі, ішкі істер министрлігі, Астана LRT, мысалы, немен транспортпен айналысатын да Астана қаласын. Мысалы, кедендік бақылауда, аэропортта, кедендік бақылауда біздің еріктілер шет елден келген қонақтардың миграциондық карталарын толтыруға, оларға жаңағыдай қалай айтсақ болады, қысқаша экспо туралы, қала туралы мағлұмат беруге көмектескен болатын. Яғни әрбір астанамызға ұшып келген шетелдік азамат ол экспо 2017 біздің көрмесінің еріктілеріне жақындап, осы қала жайлы немесе көрме жайлы тағы өздерінің сұрақтарын қойып, соған жауап ала алатын болған. Ал жаңағы қонақ үйлердегі еріктілер келетін болсақ, ол жерде де білесіздер, шетелдік қонақтар тек қана шетелдік емес, енді Қазақстан әрбір облысынан да көптеген туристер келді ғой. Ол қонақ үйде тұрады ол туристер. Ол сол туристерге қысқаша мағлұмат, жаңа қандай көрнекі жерлер бар қаламызда, қай жерге қалай баруға болады. Шетелдік мысалы қонақтарға такси шақырып беру, немесе олардың тур ұйымдастыру астына сол бойынша сұрақтарға жауап беріп, сол бойынша көмектескен болатын. Әрбір енді топ бойынша өз супервайзері болды. Бір супервайзерде бір қарамағында 15-20 адам болды волонтерлар. Олар біздің қаламыздың объектілері бойынша жұмыс жасады. Мысалы, Тәуелсіз сарайы болсын, әуе жай болсын, сапар жай болсын, темір жол болсын, вокзал, Байтерек бар, Мәңгілік ел монументі бар. Әрбір біздің қаланың объектілерінде өз еріктілеріміз болды, волонтерларымыз. Неге десеңіздер, олар жалпы экспо туралы, қала бойынша, қаланың тарихы бойынша, ескерткіштері туралы мәлімет, ақпарат біздің қонақтарымызға жеткізе білді деп есептеуге болатын шығар. Еріктілердің сапына алғашқылардың бірі болып қосылып, белсенділігімен көзге түскен Еуразия ұлттық университетінің 4-ші курс студенттері Гүлсезім Сидебай мен Сейітбек Асылдың пікірінше, экспо талай жасқа мүмкіндік есігін ашқан теңдессіз шара. Ерікті болу елге қызмет етудегі алғашқы бастамаларымыздың бірі болды. Экспо 2017 көрмесінде ерікті болу үшін аса жоғары талап қойылды деп айта алмаймын. Негізінен үш тілді білу болды. Орысша, ағылшынша және ең бірінші қазақ тілдерін меңгеру. Сонымен бірге біз Экспо 2017 көрмесінде ерікті болу жұмысы Астана халықаралық әуежайында басталды. Ол жерде біз ең алдымен шетелдік қонақтарды, шетелдік рейстерді қарсы алдық және онда міндетті түрде қосымша тіл білу қажет болды. Онда біздің қолданған тілдеріміз орысша, ағылшынша, түркше және араб тілдері болды. Экспо 2017 көрмесінде еріктілік қызмет жасағанымызға қуаныштымыз. Елде біздің қызметімізге алғысын білдіріп жатыр. Бұдан кейін де басқа да жұмыстарда еріктілік қызметін жалғастырамыз деген үміттеміз. Еріктілік ол адамның ішкі таңдауы деп ойлаймын. Сонымен қатар азаматтық позицияның бір көрінісі. Осы ретте ерікті болуға жалпы өтіп жатқан еліміздегі осындай маңызды іс-шараға өзіндік бір қатысып, көріп, соның тиісті дәрежеде өтуіне бір кішкентай болсын үлес қосуға деген мүмкіндік болса, неге оны пайдаланбасқа деген ой келді. Сол оймен ерікті болуға сұраныс тастап, соған бел буған болатынбыз. Көрмеге қатысты тағы бір қызықты мәлімет. Астана қаласы әкімдігі жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Асхат Оралов еріктілер арасында қарттар да бар екенін айтты. Және де біздің ең жас волонтеріміз
14 жасында болған. О, ең жас супервайзер 16 жасында болған Самал деген қыз. Және де енді жасы үлкен біздің волонтерларымыз 82-дегі апайымыз болды. Ол кісі де штабтың ішіне кіріп, бүкіл жұмысқа айналасып, неге десеңіздер, волонтерлік жұмыс жалпы ол тек қана осы объектілерде жұмыс қана емес. Ол біздің әрбір 1500 адамның құжаттары бар. Олардың жұмыс жүйесі бар мысалы. Соның бәрін тапсырма беріп, уақытын айтып, тамақ мәселесін шешіп, бүкіл мәселемен айналасатын бізде штаб құрдық. Бұл штаб шыны керек 24 сағат жұмыс атқарды. Сол біздің волонтерларымыз бір нәрсе болып қалса, бір сұрақ мәселе туындаса, олар тікелей осы штабтың үзілмейтін номеріне звондап, әрбір мәселені шеше білді. Еріктілерді керек жарақтармен жабдықтау, күніне 3 уақыт тамақтандыру мәселесі бойынша жеке компаниялармен келісімшарт жасалды. Қала әкімдігінің алғыс хаттары, сыйлықтар, естелік кәдесыйлар, электронды кітаптар, қалада өткізілетін концерттер мен мәдени шараларға тегін билеттер таратылды. Және де біз енді 1500 волонтер тегін жұмыс жасады деп айтып жатырмыз ғой. Әкімшілік тарапынан, Астана қаласының әкімдігінің тарапынан біз біздің балаларымызға, волонтерларымызға бүкіл жағдайын жасап бердік. Мысалы, ең алдымен ол тұратын жерді ұйымдастырып бердік. Ол Евразия ұлттық университетінің студенттер үйін тегін бердік. Одан кейін 3 мезгіл тамақ мәселесін де шешіп бердік. Таңертеңгі ас, түскі ас, болсын кешкі ас бәрін шешіп бердік. 3 мезгіл тамақ тандырдық. Одан басқа біз Макдоналдс компаниясымен келісім шартқа отырып, әкімдік біздің бір күнде 500 волонтерға әрбір Макдоналдстың Астанадағы Макдоналдс ресторанында бір мезгіл тамақ тегін жейтін болды. Одан басқа әрбір балаға 1500 адам озат экипировкасын алды. Кепкалары болды, футболкалары болды, курткалары болды, рюкзактары және тағы басқа енді жағдайларын жасап бердік. Одан басқа біздің енді қала бойынша әрбір автобустарда арнайы проездной билет бердік оларға әрқайсысына. Және де біздің балаларымыз осы елордада экспоның ішінде көптеген шаралар өтті ғой. Соған тегін билет беруге тырыстық. Бәріне емес енді қолымыз жеткенше, қолымыз тигенше біз бәрін мүмкіндік жасап билеттерді бердік. Жалпы бізге көрсетілген қолдауды көргеннен кейін біздің өз ісімізді одан әрмен жақсы атқаруға деген құлшынысымыз одан бетер көбейді деп айтуға болады. Соның ішінде Астана әкімдігінің тікелей бізді қолдау көрсеткенін айта аламыз. Және оны әртүрлі көрсетілген мысалға 3 уақыт тамақтану болсын, одан бөлек жататын орнымыздың тегіндігі, жүріп тұруымызға берілген жолақсы тегін, оның барлығы септігін тигізді өзіндік. Біз діттеген жерімізге ерте жетіп, тез жетіп, және барлық өзіміздің түгелдей өзімізді ашуға деген мүмкіндігіміз болды. Және қазір бір айдың өзі бір түсте өтіп кетті деп айтуға болады. Себебі өте жаңағыдай не болды, қарқынды болды біздің жұмысымыз. Шара соңында жауапкершілігі мен әрі белсенділігі мен көзге түскен еріктілерді ынталандыру мақсатында кешенді шаралар жүзеге асты. Осы айдың аяғында қыркүйектің 20-сынан кейін қалалық штабтың 1500 волонтерлары бар ғой. Солардың қаланың волонтерлік форум өткізбекшіміз. Жоспарда бар. Астана қаласының әкімі Әсет Өрентайұлы Исекешевтің қатысуымен біздің ең үздік деген волонтерларымызға әкім атынан, әкімдік атынан бір жылға оқу жылына 20 грант берілетін болады. Ең үздік волонтерларға. Ол да бір үлкен сыйлық деп есептеуге болатын шығар. Және де біздің еріктілеріміз университетте оқитындар, олар әрине студент қой. Студент болса көбі жатақханада тұрады. Бірақ өкінішке орай енді студенттеріміз жатақханаларымыз аздау, сондықтан енді ең алдымен осы оқу жолында біз барлық оқу орындарымен, басшыларымен келісіп, біздің экспоның волонтерлары ең алдымен жатақхана алатын болады. Неге десеңіздер, солар сол балалардың енді атсалысып, жаз бойы осында Астанада болып, жұмыс жасап, біздің экспомыздың жоғары өтуіне атсалысып жұмыс жасаған болады. Біз ықылым замандардан бері ұлы дала төсінде сан қилы тағдырды басынан кешкен, осы күнді армандаған ел едік. Сақ ата дәуірінде де, қағанат, хандық заманда да, Әз Жәнібектің, ер Абылайдың тұсында да еш ұрпақ мұншалықты бақытты, мұншалықты дәулетті көрген жоқ.
мұны тарихтан білеміз. Осының бәріне куә болып отырған, осында елде өмір сүріп жатқан бәрімізде шын бақыттымыз.